Бәріне алейкум достар. Видео басталмастан бұрын каналға жазылып, басқалармен бөлісе кетеміз. Қасым хан шамамен 1445 жылдарда туылған, кейбір деректерде 1518 жылдары делінген. 1523 жылы қайтыс болған. Қазақ ханы, қазақ хандығының негізін салушылардың бірі, Жәнібек ханның баласы, шешесі Жағанбегім, Мұхаммед Шайбани ханның інісі, Махмұд сұлтанның шешесінен туған сіңілісі. Қасым ханның ішкі және де сыртқы саясаты, ел басқару әдісі, тағы басқа жөніндегі мәліметтер өте аз. Тарихи Рашиди атты шығармада сүйенеді. Мұхаммед Шайбанидің қазақ билеушілеріне қарсы соғыстары туралы деректемелерде қазақ ханы Қасымның есімі алғаш рет аталады және де оның белгілі сұлтандар мен баһадүрлердің бірі деген баға беріледі. Бұрындық ханның аты әскери жетекші екенін атап көрсетілген. Бұрындық хан Самарқанға кетуге мәжбүр болып шет елдерде дүние салады. Қасым хан билікті біржолата өз қолына алады. Қасым хан билеген кезде қазақтар мен шайбанилер әулеті арасындағы Сырдария маңындағы қалалар үшін қақтығыстар мен соғыстар одан әрі жалғасады. 1510 жылдардың қасында Шайбани хан әскері Ұлытау бөктеріне отырған Қасым хан ұлысына шабуыл жасайды. Оларға күшті тойтарыс бере алмайтынын білген Қасым шегіне отырып тұтқиылдап шабуыл жасап дұшпанын тас-талқан етеді. Сол жылдардың соңында Шайбани мен Меріп түбіндегі Қорасанда Иран шахымен шайқаста қаза табады. 1513 жылы Қасым хан Қарталда отырған кезде сайрам билеушісі Қатабек қаланы Қасым ханның билігіне береді де оны Ташкентте билеп тұрған Шайбани Сүйін қожаға қарсы аттандыруға көндіреді. Сол жылы Қазан Моғолстан мен Сұлтан Сайд Ташкентке бірлесіп жорық жасауды ұсынады. Алайда Қасым бұл соғыста бас тартады. 1515 жылы Сұлтан Сайд шығыс Түркістанға жеткен соң қазақ хандығының жетісудағы билігі нығая түсті. Батыстың оның қол астындағы Ноғай ордасынан кеткен рулар мен тайпалар келіп қосылады. Хандықтың шекарасы оңтүстігінде Сырдарияға дейін, оңтүстік-шығысында Жетісудан едәуір бөлігін, солтүстік-батысында Жайық өзенінің аңғары мен солтүстік-шығысындағы Ұлытау және де Балқаш көліне өтіп Қарақаралы тауларының сілтемелеріне дейін кеңейді. Халықтың саны 1 миллионнан адамнан асты. Оның тұсында қазақтар Батыс Еуропа дербес этникалық қауым ретінде танылды. Сыртқы саясаты. Қасым хан Сырдария бойындағы қалалар үшін Шайбанилер әулетімен күрес жүргізе отырды. Осыған байланысты қазақ басшыларының маңғыттар, моғолдармен одақтас байланысты қалыптастырды. Қасым хан өзінің билік құрған кезінде басында Сайрам қамалын алады. Мәуереннахр қамалын басып алуға біраз әрекет жасайды. Қазақ хандығының орыс мемлекеттерімен елшілік байланысты бастады. Түрік басшыларымен ешіл жазған хаттарында Қырым ханы қазақтардың батыс жақ бағыттарындағы иеліктерін кеңейтіп бара жатқанын алаңдаушылық білдірген. Қасым хан билігінің соңғы жылдарында қазақ билеушісі мен шайбанилердің өзара қақтығыстары шиеленіске қалпына қала береді. 1516-1517 жылдары қыста Шайбани әулетінің сұлтандары күшін біріктіріп қазақтарға қарсы жорықлар жасай бастайды. Қазақтар Қасым ханның қасқа жолы дейтін белгілі заңдарды Қасым ханның есімімен байланыстырады. Аталмыш заң ел басқарудың ісіне қолданылған. Негізгі орта ғасырларда Қыпшақ, Шағатай ұлыстары қолданған арғу заңынан қазақша жарғы Қасым ханға өз билігін құрғанын білдірген. Алынған Қасым өзі билік құрған кезеңде қазақ хандығының этникалық аумағын кеңейту барысында әдет-ғұрыптық заңдарға арқа сүйеген, тіпті шариғат қағидасын мығым ұстанған. Отырықшы аудандарда Қасым ханның қол астында өткен соң әдет-ғұрыпқа сай сүйенген халық биліктерін жүргізе бастаған. Қасым өзінің заңында Құран талаптарына қайшы келмейтін қазақи ғұрып ерекшеліктерін сақтаған. Мысалы 7 атаға дейін үйленбеу, әңгімеңгерлік, құдалық жолдары, қызалық, билік тағы басқа. Ол халықтың көкейінен шыққан әрі ежелден келе жатқан билік дәстүрлі әдет-ғұрыптық жарғының жаңғырып күшейткен. Бұл заңға енген ережелер: бірінші, мүлік заңы, жер дауы, мал-мүлік дауы; екінші, қылмыс заңы, кісі өлтіру, талау, шапқыншылық жасау, ұрлық қылу; үшінші, әскери заң, алма міндетті қосын жасақтау, қарай қазан ердің құнын тұлпар ат; төртінші, елшілік жолдары, майталман, шешендік, халықаралық қатынастарды, сыпайылық, әдептілік, ибалылық; бесінші, жұртшылық заңы, мүшілден тастарту, ас, той, мереке, думан үстінде ержелер, ат жарыс, бәйге
ережелері жасалуы бекауыл тұтқындарының міндеттері. Мұхаммед Қайдаридің жазуы бойынша Қасым хан 1518 жылы өлген. Ал Тахри Мұхаммеди Рузити ат-Тарихидің атты еңбегінде Қасым хан 1523, кейбір деректерде 24 жылдарының өлген соң дерек келтірілген. Қадырғали Жалайридің айтуынша Қасым хан Сарайшық қаласында қайтыс болған делінген.